Енді кейінгі мәселе құрметті ағайын, мешітке келген уақытта мешітте не қылып айт намазын оқып екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямда хадисте келеді, Абу Саид аль-Худри деген хадисте Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айт намазында, ораза айтта, құрбан айтта не қылатын, намаз оқитын орынға шығатын деді. Ең бірінші намаза келгеннен кейін мешітке ең бірінші жасайтын амал не қылады екен? Бұл намаз еді дейді. Жа намаз оқып болғаннан кейін адамдарға қарап отыратын Адамдар пайғамбар саптарында осылай қатарынан отыратын пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям оларға уағыз айтатын, оларға өсиет айтатын және де оларға не қылатын діннің әмірлерін бұйыратын дейді қараңыз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өзі намаз оқыған кезде қайтеді екен, мешітке келген уақытта намаз оқиды екен ең бірінші, кейін барып адамдарға қарап, адамдар пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламға қарап саптарын бұзбайды екен, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям уағызын айтып, насихатын айтатын болған екен құрметті ағайын. Abdullah ibn Mes'ud Allah razı olsun dediği hadiste böyle dedi. Allah subhanahu ve taala mümin pendiler Ramazan ayının orazasını toluk ustap ayet günü namazına bet alganda karangızlar kurmet tağayın. Allah taala periştelerge va periştelerim adamzat binit atkarsa aksın talap etet karangız. Adamzat yengbek etetin bolsa sol yengbektin janağday nesin aksın talap etet eken. Пенделерім, мен парыз еткен оразаны атқарып, ақысын алуға мешітке бет алды деді қараңызшы. Қазір шындығына келген уақытта бәріміз ораза айында ораза ұстадық, оразаны тәмамдап не қылдық? Айт намазына шыны керек мешітке келіп жатырмыз. Олар мен үшін ораза ұстап деді қараңыз. Міне білік, оразада денсаулық үшін емес, оразада азу үшін емес, оразада пәленшенің алдында мақтану үшін, анау айтты, мынау айтты емес, қараңызшы. Алла разылығы үшін ұстайтын болса, менің пәрменіммен ауыз аш дейді. Алла тағала енді бізге ораза ұстады бұйырды ғой, дұрыс қой, ораза ұстадық, енді аш деп айтты ма, біз не қылдық? Ауызымызды аштық. Енді қуанышқа кенелсін, енді қуансын дейді. Сендер куә болыңдар, мен олардың күнәлерін кешірдім дейді. Қараңыздар құрметті ағайын, мына бағанада айтып кеттім ғой, рамазан айы біткен уақытта күнә кешіріледі дедік па? Енді қараңызшы, айт намазынан бет алып мешітке келген жамағаттың қараңызшы, алла субхана уа тағала періштелерді куә қылып не қылып жатыр? Мен олардың күнәсін бәрін кештім деп жатыр. Алла барсамызға сол сауап нәсіп етсін құрметті ағайын. Діндегі бір мәселе құрметті ағайын, бір нәзік бір мәселе бар да, нәзік бір мәселе бар. Көп адам мән бере бермейді. Қажылыққа көп барамыз, омыраға көп барамыз, мешіт саламыз, жол саламыз. Бірақ кейде сол нәрсені біз мақтанып қоямыз да. Кейде сол нәрсені бір айтпайтын болса жүрекке кейде жаңағыдай бір ренжіс, сондай бір нәрселер пайда болады. Құрметті ағайын, біз қандай амал жасадық па, біз білейік, оны Алла үшін жасайық құрметті ағайын. Ол деген дүние оны ұмытып кетейік болды. Ал егер адамдар естісін, көрісін, білісін, мақтасын деген сөзді немесе сынды нәрселер адамның ойында, санасында, жүрегінде болатын болса, амалымыз Алла сақтасын көктеген болып кетеді, Құдай сақтасын. Сол үшін әрқашанда не біреуге жақсылық қылдыңыз ба, осындай мәселе қайтымын күтпеңіз, Алла үшін жәрдем беріңіз. Алла үшін жұмыс атқару құрметті ағайын, бұл сіздің жүрегіңіздегі ренішті жоғалтады. Қараңызда, неге? Егер сіз біреуге жақсылық қылдыңыз, сондай бір жағдай келді, оның көмегі керек болған кезде, ол көмек бермесе айтасыз да, егер Алла үшін болмаса, ей мен саған жақсылық жасаған едім, сенің мүлдем адамгершілігің жоқ екен, Құдайдан қорық, құдайсыз адам екенсің деп жамандап кетеміз. Мен саған жәрдем берген едім, қарамаған жәрдемің деп. Жоқ, ұмытып кеттің болды. Сол үшін шариғатта әрбір жасаған жақсы амалды не ұмытып кету, бұл момын үшін пайдалы, өйткені ол не, ол адамды жаңағыдай сауабынан не қылмайды екен, құр кетіре алмайды құрметті ағайын. Айт намаз оқып болғаннан кейін құрметті ағайын, кейінгі амал бұл айт мерекесімен құттықтау. Барсамызға белгілі, айт намаз оқып болғаннан кейін бір біріміз амандасып айт мерекесімен құттықтаған абзал екен. Енді осы жерде қандай сөз айтылған абзал деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям асхабтары айт күні бір бірімен жолығатын болса бір біріне айтады екен, Алла сіздерден де бізден де қабыл етсін деген сөзді айтады екен да, тақабарла минна ва минкум деген сөзді айтатын болған екен құрметті ағайын. Әрине бұл жерде амандасқан кезде айт құтты болсын, айт қабыл болсын, ораза айт құтты болсын деп барынша осы мерекемен құттықтайтын болсақ бұл жақсы болады құрметті ағайын. Және де айт күні жасалатын амалдардың бірі құрметті ағайын, жақын ағайын туысқандардың жағдайын, халін біліп оларды мерекемен құттықтау құрметті ағайын. Біз Аллаға шүкір қазақ халқында қалыптасқан дүниенің бірі намаз оқып болғаннан кейін не қылады? Ең бірінші үлкен үйге барады.
Ülkün üyüge barıp, əjemiz var, atamız var, onların kolunu alıp, batasını alıp, olad ayıp meden kesimden kutuktap, kolundan keletin bolsa, mümkündük bolsa, onlara masıqına bir hediye, siliktar verip, kugun aulaydın jayıp, bizden Kazak halkında bar dünya kürmet tağay. Odan aldın bir ayta getirdinlerse, ay, Arapa günü, keşi. Arapa günü, cengillerimiz, analarımız, jubaylarımız, barlığı neyalarda, üyüdün, janağday, barsası birigip, osu ayıp merekesini ardınay, dastarhanca ayet karan. Tatlılar pişiriyordu, karanca, sol yerge barıp, konak bolup barıp. Şimdi, bu yerde kuru ayetliğe jatkan mesele kürmetli ağayın. Eğer de ağayın, sosunday merekelerde, kuanışlarda bir-birin kısıqtamasa, bir-birin yani merekemen kuanışın bölüşmese kürmetli ağayın, bu da kıyım. Ütkene, bu merekede bir-birimizin jağdayımızı bilip, bir-birimizin kısıqtağımız kürmetli ağayın. Bu ne ayğayın, tosız, kandı, karıp batı, nasıl mahtılayım dünyaları kürmetli ağayın. Өкүнүч көрөм, мына заманда кейгизде жумуш дейбиз, кейде ата-анамызды жылдап көрмөйтүн сәттер болот, урматтуу агайын. Ки агайын дускандар бар, мүлдөм шине керек 5 жыл, 10 жыл көрмөйтүн агайын дускандар бар, урматтуу агайын, өтүрүк эмес да. Мен осындай мерекелерде караңыз, жок деген кезде осындай мерекелерде алардын халын немен үйүнө барып, жагдайын билип, жанагы куттайтын болсо, урматтуу агайын, мерекеси менен онда биздин баурмашыбыз мыкты болот, урматтуу агайын. Hadiste geliyor ki, kimin ömürde uzak bulunduğu kalaydın bolsa, nisbiyesinin mol bulunduğu kalaydın bolsa, onda ağayın nuskanlarımın karmakatınası, mahtılasını et, kürmette ağayın. Yoksa uzak bulunduğu bolsa, kürmette ağayın, kez telefon dediğin dünya var, kudaya kaçıyor. Çağdayın sorak koyunuzda, kutuktak koyun. O, bağırım, orazıda da tıkan orazıların kabul olsun. Allah Allah, orazan cahsan sana nesip etsin. Mene, Müslümanlar merekesi, oraza ait merekesi kutlu bolsun, kabul bolsun. Yüge keldip, немесе жанадай кыстап коятын болса, құрметті ағайын, бұл біздің бауырмашылығымызды, ағайын туысқандығымызды не қылып мақтайтын дүниелердің бірі, құрметті ағайын. Сол үшін осындай мерекелерде не істеу керек? Бір-бірімізді құттықтап, қолдан келетін болса, сыйлық беруге тырысу керек. Кейде мындай бір жайттар болады, құрметті ағайын. Ағайындар арасында кейде болады. Сөзге келіп қалады, немесе бір жиында бірін-бірін түсінбей қалады, немесе бір жағдай болып, бірін-біріне реніш пайда болатын кездер болады. Тіпті кей кезде байқаймын, кейбір ағайындар арасында пәлен де ол мен үшін өлген деп қояды. Неге өлген? Ұрысып қалған екеуі, неге? Сөзге кеп қалған, немесе бір айтқанын істемей қойған, себебін сұрап келсең бір болмайтын дүниеде, құрметті ағайын. Ағайынмен ренжісуге болмайды, шариғатта үш күннен артық ренжісуге мүлдем болмайды. Ол сенің туысқаның болсын, туысқаның болмасын, бауырың ба болды. Үш күннен артық ренжісуге хақың жоқ. Шариғат айтып отыр, ренжісіп қалды ма саған, онда не қыл, сыйлық бер. Hadiste gelir o. Tehadu tehabu dedi. Bir-birine sıylık verinler, bir-birine jaksı görüsünler. Men aytım dep turgan mesele, osında keyde bir uzaqtap ketken, nemese janagday bir rensip qalgan bawırlarımız, tusqandarımız bolatın bolsa, sıylık berip qoyaq, hurmatlı ağayın. Bolmasam jaksa dastarxan jasayk ta, hurmatlı ağayın. Dastarxan jasap sol ağayındarın barlığın jinap, tamaq beretin bolsa, hurmatlı ağayın. Ol da ne qalad eken, jüregindegi renjişti ketiredi eken, qayta bawırmaçlığımızdı nığaytadı eken. Qazaq ädemi söz bar qoy, taspen urğan aspen ur deydi. Ol degen dünya bizde tamaq beretin bol, dastarxan jayatın bolsa, ol da bizdin janagıday bawırmaçlığımız arttıran dünyalardan biri eken, hurmatlı ağayın.